Армысыз қазақ елі, біз Жаңаөзен қаласының бір топ жұмыссыз тұрғындары неше күннен бері Жаңаөзен акиматының алдында ереуілде тұрмыз. Қала әкімі Қосбақов мәселе шешудің орнына бүгін 9.04.2023 жылы қала жастарын, бір топ жастарын жіберіп, бізге провокация жасап, төсектерімізді мусорға лақтырып, қасындағы осы ереуілде тұрған балдарды сабап, әр түрлі зәбір көрсетіп, сондай провокацияларын бастап кетті. Кеше Қорғанбаевтың өзі келіп, біздерге осы жерден қайта-қайта кетуімізді талап етіп, оның өзі де сондай провокация жасады. Мәселе шешудің орнына Ноғаев, Маңғыстау облысының әкімі, Қосбақов, Жаңаөзен қаласының әкімі, полиция бастығы Қорғанбаев қазір бандиттік әрекетке көшіп, бізге арандату жасап отыр. Арандатуды тоқтатуды талап етеміз біз. Видеоларын біз таратып жібердік қазір, бәрін түсірдік. Арандатуды тоқтатуды талап етеміз. Мына тұрған халықтың жұмыссыздық мәселесін шешуді талап етеміз біз. Провокация жасау тоқтатылсын. Тоқтатылсын ба? Тоқтатылсын. Провокация тоқтатылсын. Білмеймін, қараң.